Бүгүнкү акшалык баалы караушулар эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниянын новай бөлүгүн. Берем соң кабарлар. 2021 жылда пенсиядан эми социалдык демеулөө өлшөмү кошуларма? Пенсиондук эманалык капиталга кайдай түрлөнүштөр кыргызтылган? Россиядын маданият кулукчуларынын күнүнө багышланган аммалама узду. Ногай шөлдө бұрынғы Бұлғар өкіметі мен ислам діні алынғалы 1100 жылдығына бағысланып, икон атшабыслар оздылар. Жылда пенсиядын эми социалдык демеулөө өлшөмү кошуларма? Пенсиондук эманалык капиталга кайдай түрлөнүштөр кыргызтылган? Бу эм башка суроолорго Карашай Шеркеш Республика боюнча пенсиондук фонддун башчысынын орун басары Ирина Тамбиева пресс-конференцияда жооплову берди. Карашай Шеркеш Республика боюнча пенсиондук фонддун башчысынын орун басары Ирина Тамбиева эслеме айтан пенсионерлердин пенсияларын индексациялоо акында айтты. Олардын саны республикада 87 000 болот. Страховой кесеги 1000 монетке өскөн, деди ул. Сонун биргесине ар пенсионерге кошумча айрым кепте карарланып кошулган. Размер пенсии у нас определяется с учетом страхового стажа, заработной платы, страховых взносов и пенсионных коэффициентов, которые сложились за всю трудовую деятельность у гражданина. И, следовательно, прибавка пенсии у всех была разная. Это важно, потому что граждане к нам обращаются и говорят, что одни получили столько, другие меньше или больше. Это все зависит, еще раз повторю, от получаемого размера страховой пенсии. Тамбиевадын белгилеуүнчө аналык капиталдын да өлшөмү өскөн. Айтпага 2007 жылдан бербетин бүгүнге дейин Карашай Шеркеш Республикада 36 000 аналык капитал берилген. Балалары болгон айелдерге аналык капитал кепти өкмөттүк демеуди алуу үчүн энди пенсиондук фондко келмеске де болот. Сертификатты алууга аризеди госуслуги сайтында бермей болот. Размер ежемесячной денежной выплаты и средств от капитала в республике в 2021 году составляет 10840 рублей. Соң заманларда пандемиямен байланыста яшаушылар пенсионлық фондқа электрон амаллары арқалы языладылар. Энді пенсионлық фондта шешілетан сұраулардың көбісін үйден шықпай сайтта шешпе болады. Рабят Кокова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Эркин шахар поселогунун маданият үйүндө Россиянын маданият кулукчуларынын күнлөрүнө багышланган амаллама узду, хабарлайды Рабият Кокова. Бул кесиптүү байрам бар маданият кулукчуларын, композиторлорду, сазчыларды, актерлорду, режиссерлорду, суретчилерди, жазуучуларды, шайырларды, музей, китапхана кулукчуларын бирлештирет. Бул жаркын эмзегенли инсандар кыралыбыздын, юртубуздун, халкыбыздын бай маданияты сабалыгын сактайлар. Өз ысыны алалык, кесиби боюнча усталык, эми ногай маданияттын арттыгыра көрүлөндүрүү боюнча күч салатаандардын тийиштүүлөрүнө Единая Россия партиядын атынан сый грамоталар, разылык хаттар бердилер. Олардын арасында маданият тармагынын ветеранлары, китапхана кулукчулары, ерли маданият үйлөрдүн башчылары, эми кулукчулары, санят мектептердин жетекчилери, эми окутуучулары, маданият тармактын түрлү специалисттери. Сохраняйте, развивайте ногайскую культуру. Республикада Ногай району эң жас болганы үчүн биздин маданиятыбыз, эми санаатыбыз тамырман тереңге кетет. Сыйлы маданият кулукчулар. Биздин районда сиздей изегенле адамдар бар экенине мен бек өктөмлүмүн. Сиздин ар бириңиздин ысы бизди икон мыратка акетет. Образовавшийся пробел. Я искренне благодарю вас, и я думаю, что все жители нашего района поддержит меня, вас за ваш нелегкий, но благодарный труд. И хочу пожелать вам крепкого здоровья, счастья, больших успехов в дальнейшем профессиональной деятельности. Ногай районының Единая Россия партия бөлігінің секретаре Ренат Камбаров маданият кулукчуларын кесиптүү байрамман алгысылай келип, оларга икон мүсүрөүн билдирди. Сау болуңуз. Кайсы дережедеги амалламада, байрамда сиз Ногай районду тийиштүү кепте көтөрүп эм билдирип билесиз, деди ол.
сіздің әрбіріңіздің қосымыңыз көрнеклем сезімлі. Халықтың атын айттыратағандылар. Ол маданият құлықшылары емолардың әрекетті деп бардырды өз сөзін Ноғай районның маданият бөлігінің етекшісі Абидат Теубежева. От имени отдела культуры администрации Ногайского муниципального района выражаем вам искреннюю благодарность и признательность за активное участие в культурной жизни района и за хранение традиций народов Карачаева-Черкесии. Ваша творческая энергия и талант приносят людям радость, добро, красоту, придают заряд бодрости, оптимизма и душевных сил. Россияның маданият құлықшыларының күніне бағысланған амаллама шынты байрамға айланып, яны сахнадан Ноғай биюлер ем ойынлар саз ер төгілді. Нашими народами. И вы должны гордиться и не стесняйтесь своей национальности. От того, что вы с аулах вышли, некоторые говорят, я с аула, но я городская. Не может такого быть. Мы все аульские, не было городов у нас. Поэтому не стесняйтесь всегда говорить, что вы из аула вышли. Зато вышли какие красавицы, какие талантливые люди. А что вы думаете, там в городах, которые... Да сейчас вся пошлость в городах, если честно сказать. А вы еще целая целина, понимаете, культуры и того, что народу вы можете нести. Я вас обожаю, люблю, всегда чем могу поддерживаю, дорогие мои. Я вам желаю добра и счастья, чтобы вы были красивые, несмотря ни на какие годы. Поэтому танцуйте в любом возрасте, и вас правильно поймут. Пойте, если поется. Я хочу сегодня имя вспомнить Расула Сеитова. Это замечательный был патриот своей вот, страны, народа. Как он пел, как он танцевал, когда он вскидывал руки. Можно было все прочесть в этом, вот в этом движении, что он весь горел этим внутренним огнем. Я вам желаю внутреннего огня. И здоровья, здоровья и здоровья. Чтоб у нас залы были полные, чтоб народ к вам шел. Потому что артист без народа, без полного аншлага, он не артист. Рабят Кукова, Сон Хаварлар, Ноғай районна. Түнеон Кокок айының дөртінде айтулы Ноғай суретші, этнограф, биулер, салушы, кимлер, тігуші, шайыр Сыраждин Батыров өзінің 70 йылдық мерекесін белгілейгеді. Ол бек ерте өкінішлі дүниядан тайды, 30 йыл бізім арамызда йоқ. Кокок айының алтысында Махачкалада Сыраждин Батыровтың 70 йылдық мерекесіне бағысланған икон оның персоналлық выставкасы ашылайық. Сөйлеу болса, Сыраждинның яшау йолы ақында сюжетті қарама болас. Айырым, еш біреугеді ұсаман әдемнің орны тарихты бек бейік еммәнелі болады. Ол тарихты әдемлер етеділер. Халықтың тарихы ол айырым әдемлердің еткен әрекетлер, яшауда қалдырған ызлары. Не десе тек айырым әдемлер халықты алдыға етейділер, ем тартадылар. Сондай әдемлердің бірісі, тек 41 йыл яшаған Дағыстан Республиканың саниятының сыйлы әрекетшісі Сыраждин Батыров. Суретші, фольклор еуші, биюлер салушы, Айланай фольклор этнографиялық ансамблін түзуші, ем оның бірінші өнершілік етекшісі. Оның киімлерінің эскизлерін еткен Сыраждин, қысқа өмірінің ішінде 10 тул 20 адем ұзақ өмір бойы еткен істі тек 20 йылдың ішінде етіп үлгірген. Ол Ноғай живописінің негізін салушысы болып тарихке кірген. Елбетте ең бастып ол зейінлі, еш біреуге ұсаман өнершілік кебі болған суретші. Өнершілік йолының бас тамамы 200-ден артық суретлер. Олар түрлі живопис кептерінде ясалғандар. Ол әдемлердің сыпатлары, натюрмортлар, табиат көрінісілері. Оның қалемі алтын түске тартылған. Өлімсіз түс, мінсізліктің түсі, алтын көз,
алтын алмалар мен арбытлар, алтын өтпек, тетейдің алтын түсті тастары, алтын ялатылғандай ноғай шай, алтын күн, деп язады Сраждиннің өнершілігін тергеуші искусствоведенедің докторы Татьяна Петенина. Бүгінгі суретшідің көзі мен Сраждин халқының өткен елін көрсеткен, ата-бабалардың әдетлерін суретлерінде өлімсіз еткен. Не десе, көшпілі халқтың маданияты, бұрынғысы ем бүгінгісі, оның яшау тұрмысы, әдет елі, ерлары, таурықлары, дестандары Сраждиннің ілхам дүниясына тыныс бергенлер. Естен таймайды, юруптың кетпейді Сраждин. Не етсемді сөйлесен айтқанлай, маға көрі ол не театрсын деп сұрағандай болады. Мен таулы хореографтарда келіп ішілеген заманда, маға көрі ол айтады, әй, Нару, сен не театрсың аш деп. Өзім-өзім айтам, оправдываю себя. Қой мен зат, йойтылмасын қалғанлар сама, бейіп сама үйренсін. Бар зат йойтылмасын Сраждин салған заттар, йоқ болмасын деп, өзім-өзімді сөйтіп, соғылыққа сендіремін. Бүгінгі мұны яс адамдар бұны сахнаға шыққан, олар қалай аңлайдылар ма мұны Сраждиннің еткен затларын қалай өлесі? Біз өзіміз айланайдың ясларымын, оның ақында етеміз айырым кешіліктер болады. Мен өзім оларға оның ақында айтамын, көп хабарларын айтамын. Қайтып ол яшаған, нез еткен, бәр затында оларға мен айтамын. Оның мәнесін бергін көрсеткім келеді. Неге десе, ондай адам бүгінде жоқ. Он бармағы он алтын. Мен оға айта таңым, си әдемді пұшатаған болса, мен сен бір бес кесекке, екі кесекке сама пұшылсаң екен деп айта таңым. Ане құлықты да етеді, міне құлықты да етеді, а біз үлгір алмаймыз. Мұна ода үйкен язып алып келеді, бір кетіп, соң қағытқа толтырып алып келеді, міне етпе құлық деп. Ай, тоқта бір әдем ен айық, не тейік деп. Мен айтам, Сраждин, арыдым мен, енді болмаймын деймін. И сен бөк өдірсің деймін айтады. Тұр, бар, кет, райкомға барасың ма, қайда барасың? Оны мен осы орауларымын райкомға әкімлерін алдын әкетпейті әнем. Неге десе, олардың айтқан заты оның жүрегіні ауыр тиеді, яра болып қалады. Ол әкімлер менің сөйлеме сүймейді әнеді. Ол заттар оға керек туылады. Міне әкеліп төгеді, мұнда құяды мен алдыма. Соң жүремін мен оның айтқан затларын яшауға кіргістейім деп. Сөйлеп олса, бүгінгі күнәлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін көкөк айының бесінде Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлтлы, Черкес қаласында кеше ауа 8-9 градус, күндіз 19-20-ға дейін еліңеқ. Ноғай районында күн бұлтлы, кеше 7-8 градус, күндіз 18-19. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Хирургия катаракты и глауком. Офтальма. Телефон в Ставрополе. 33-33-22. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет. Грандиозное цирковое шоу династии Богдасаровых. Планета 13. Биберленд. Миру сыр. В жизни бывает так непросто. Встретить несокрушимого и непробиваемого. Человека каменную стену. Человека глыбу. Зато встретить банк, за которым чувствуешь себя как за каменной стеной, легко. ПСБ. Банк сильных людей. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104.
Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып қошар мұрат барды. Черкесск хабыз ғуғы медеш зубитым зағызы көжініға оқуға қыршы көчіміш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылыс басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазадра көріц айбзи хара қазлы, еге амбро көрі аша ахицурала анхараква ауши. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Перенестись во времени просто. Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Сүйінбекке деген атпан қован оғайда көп әрекетлейтаны бір кесек ел болды. Яңыларда бұ көптің елшілері, халқымыздың белгілі қатынылары Қазанға елгезерлікпен барып келділер. Сүйінбекедің минарасы, ноғай, отель, музейі, әмінді де көп затлар ақында алдыта сюжетті. Қазан қаласының тарихы ноғай тарихымен байланыслы екен ақында көп шатламалар бар. Арбір ноғай адем Қазанның атын ескенлей сау дүнияға белгілі хан беке Сүйінбекедің атын еске алады. Түнеулерді сол сыйлы бекедің атын жүргісті таған Сүйінбеке көвінің қатнасушылары Қазанда болып оның әлемет ярасықлы белгілі ерлерін йоқлап келділер. Қазан біздің ерогімізде, Сүйінбеке ерогімізде. Біз қайырға барсақты, қайсы түрк мүлетін құрылтайларына барсақты, Турцияның құрылтайларына барсақты, қатын қызларының құрылтайларында бірінші сөз Сүйінбекеден басланады. Дүния, түрк дүниясында, ислам дүниясында өкіметтің басшысы болған қатынлар ішінде ол бірінші сыдырада. Бірінші сыдырада сонан себеп, түрк дүниясында, ислам дүниясында, бүтін дүниада да сыйман айтылынады Сүйінбекедің аты. Әлбетте біз арзайымды ойланатанек, ама заман етіспейді құлық еткен адамларға, әйелі болғанларға деп тәукел етіп шығып болмайды. Ол тәукелде болмайды бүгінгі күнде. Сон етіп шыққан заманда бар затты тастап, халқыма керек назад. Сөйлігі әлігі заманда мына ясауқа керек. Менде соны біраз көтерейім деп тәукел болмайды, мажирлік болады. Бүтін затты таслап, игілік ізлеп барған, о мажирлік жол болады. Қазанның орамлары ноғай атларының тұяқ соққандарын есте тұрғыстадылар. Ноғай аты өрметі бүгінде қаладың неше бір музейінде сақланады. Сондайлардың бірісі ноғай деген отель музей болады. Қазанның тура ортасында Кремльдің інелерінің қасында біздің ноғай отель тұрады. Икон отель. Ол орын алдын заманда со Европа атларды сатқанлар, біздің ноғай атлар сатылатын жер базардың ортасы Қазанның тура ортасында болған екен сол. И ол отель просто былай отель тұтты, отель музей. Айтаяғым оны еткен адамге мен көтеріп таппаймын сөз, оны нетпеге көтермеге со адам, со түзген адамды. Оны да көттірегерінде музей, ресторанда музей,
Ательде музей, Юргон жерінде беш кірген жерлерін, іргелерде музей, хоторы тарихы суретлер, электронный книгалар бізім атымызван, хоторы жерде сүйінбекен икон карты холда, со айелмен, олы несі, өзі хоторы тұрған жері сондай. Она, менің есімнен хотор кетпейді сол именно Әне сол әтелді бек неттім мен, үрегімді қалды. Көп яшағанан сора ма, көп көргеннен сора дейді Ноғай. Бүгін Сүйінбеке көвінің қатынлары көрген затлары ақында бөлісөлдір. Ярасықлы қалалар, әстеліклер, музейлер, бөтенде елігі балған сый берген қонақбайларға икомы сіреулерін білдіреділер. Мен Москваға бұлтыр 8 мартқа мен шақырған әділер женский конференцияға. Сонда бір неден Татарстаннан бір қысқа яқы маға келіп, мен сізбен неткім танысқым келеді деп қасыма келді. Соңында Рузания Назимова тұқымы да аты да. Сен қайдасын деп мен сұрадым. Дау айтты ма, мен Татарстаннан мен. Ой, мен сөзді мына біраз көтерек үшін мен айттым. О, қайт барым келеді Татарстанға деп сөйтіп айттым. А біз мәнесіз айттым просто. Соңында нау айтты, аш келгіз да бізге деді. Мен сізді қараймын деп сөйтті, сақларман деп. Со айттықты кеттік. Июльде мен мына елдасларыма айттым, қыздар барек па Татарстанға барма керек, сөйтті шақырады бізді. Наларды бірден көтерілді. Мен айтқан заманда, о заманда көтер ойланған жоқ бұндалар не тектіп, сонда барма не ойлақпады. Сонан бір дәмесізден билетті алдық купеге, отырдық та, міне бұғын мұнда кеген Эмине Магометалиевна Байысова, Майя Булгарова и Матакаева Софья Кулчевна. Вот көтіріміз бірге дөрті олып бір купеді алдық та, сонан тәукел етіп кеттік. Бізде Ноғайда сөз бар, бір ерден рысқы жесең сойдың 100 жыл тілегін тіледіп. Мен мені сөйледі, әші телефонман не сөйлесеміз, мен ойланаман, оны дей әдемдерге бек не болма керек еткен затына разылығымызды білдіреміз, оға сөз жоқ. Ну, кенеді мұталяқты ма мен оларын еткенін. Елгезерліктен келген ямағатшылық әрекетшілерінің есінде көплеген сүрк мүлдетілі көшпілі халқларға ортақ болған Бұлғар өкметінің бас қаласында болғанлары табарықларға толған естеліклермен танысқанлары қалған. Ама бұл темады біз кеңейтіп келік беруілеріміздің бірісінде бермеге ойланамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Ноғай модельер, дизайнер Асият Мусакаева да Ноғай мүлет киімлер тігуші деп соңғы 20 елдің ішінде бізім халыққа игі белгілі болған. Озған елда болса, ол өз зейінлігін тағы да бір яғыман ашылды. Бізім корреспондент Фарида Сидахметованың репортажын қараңыз. Соңғы 20 ел бойынша Асият Мусакаева Сүйінбеке мода театрының етекшісі түрлі Ноғай ансамбльдеріне киімлер тігеді. Бізім халқыта болған бәрі мәнелі амаламаларда қатнасады. Көплігін мода фестивальдерінің дипломанты болған. Озған елда бәрімізді үйде олтырған заманда Асият Ноғай киімлер киген құршақлар тігіп басылаған. Сөлі оның коллекциясында 7 құршақ бар. Қиыл заманар оздылар басымыздан. Мен ойлаймын, басқа енді келік заманда ондай қиындықлар болмасын деп. Үйде отырған заманда етпеге де зат жоқ, үйден де шықпаға амал жоқ. Қолылар бір зат еткілері келеді. Етверің оны дем, ардайымда бір зат еткісі келеді. Сонан себеп, мен құршақлар тігіп басладым. Костюмлар тікпеге жоқ еді ондай мадар. Соның үшін анан мынан кесеклерден, кішкенеке уақыт жоқ затлардан мен құшақлар тігіп басладым. Біріншісі, екіншісі, сүйте-сүйте, көп заман үйде отырғамыз, сүйте-сүйте менде бір коллекция шықты қолым астынан. Сосы құшақларға тігіліп қарасаң, олар әр қайсызды айырым өнершілік асар. Мұнда ұста тігушідің күнделік мұқаятлы құлығыман терен зейінлігі сезіледі. Әсет әр құршақты өзінші бағалайды, ем сатуға шығарма аяйды. Олардың әрбірінің өзінің орны бар. Икон костюмлардың да, театр модыдың да, құршақлардың да. Неге десең, біз
костюмларды көргістек, мен құшақларды да көргістікім келеді олармен бірге. Менде крымский костюм, икон коллекцияда бар. Нұғайлардың яшайтаған ерлері бек түрлі. Крымский, кубанский, румынский, астраханский, шөл нұғайлар бар. Сонан себеп құшақларының арасында да солардың әлеметтіліклері де бар. Енді тігі құршақларымда солардың ызыман бәрек деп ойланамын. Фарита Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Түнеулерді Дағыстанның Күнбатар ауылында икон атшабыслар оздылар. Оның манелігі бас эсавы әм қатнасушылар ақында алдыда сюжетті. Сосында ярасықлы әм икон атшабыслар Ноғай шөлінде көптен бері болмаған еділер. Бұл кере оның манесі де сонда икон болды. Бұрынғы Бұлғар өкіметі мен ислам дінін алуының 1100 жылығына аталған атшабыслар терең манеді жүргізіп, шынты байрам айландылар. Қыралдың түрлі мүйіслерінен жиылған атшыларды әдетінше Ноғай шөлі хош көріп алып, шынты қонақ байлығын көрсетті. Атшабыстың ұйғынлаушылары манелігі емеушілер ақында ямағатшылық әрекетші Нияз Аюбов хабарлайды. Мен Күнбатар ауылында Волская Болгариядан мұсылман дінін алып, 1100-ші жылығына бағысланған атшабысында болдым. Бек күшлі ярады әм көңілімде де берік болып қалды. Сіз көрген болға едіңіз, қалай ұспайы ярасық еліміздің яқ ярынан атлар бар еді. Қазақстандан да келді. Ат шабыста 100 жуық қатнаушылар келділер. Ең ұзын дистанцияда 16 000 метрға болған бірінші орынды алды Ставрополь қаласынан келген қатнаушылардың бірісі. Ат шабыстан басқа культуралы концерт программасында көрдік. Альбер Амановтың басшылығымен шын ансамбльден балалары сценаға шықтылар. Ән түрлі ас яқаманды сыйландық. Халқты сөйтіп беріктіргеніне, халқты татымлыққа шақырып инағанына өз разылығымды білдірім келеді. Россия мұсылманларының басшылығын СКФО бойынша вакілі Әмқазият дін үмінің етекшісі Рашид Яхия ұлы Аказиевға, Күнбатар ауылының әм Ноғай районының істерінің бажаушыларына, ауылдың әрекетлі ясыларына әм Күнбатардың атлар клубына. Тап сол адамдар кеткен шарадын басшылары әм етекшілері болдылар. Көп сау болыңызды айтпай сөйлеймін. Алимат Матакаева, Людмила Шибукова, соңғы хабарлар. Балы қараушылар, білдіру белгі болса өз қолығын бітірді. Алдағы ема барыңыз керек тек игі хабарларда кесін. Яқшылықпан қалыңыз.